Шымкентке 2200 жыл. Қала әкімдігінің қолдауымен 10 жыл бойы қазба жұмыстарын жүргізген отандық археолог ғалымдар осылай дейді. Дегенмен мұны ЮНЕСКО деңгейінде танытып, әлем ғалымдарының көзін жеткізген жөн. Осы мақсатта Шымкент 2200 жылдық тарих тақырыбымен халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Жиынға қатысқан ат әлемге белгілі ғалымдар мен Қазақстанның тарихшылары кеңестік ғалым Добросмысловтың зерттеген дәйектеріне сүйене отырып, Шымкент 13-ші ғасырларда пайда болған деген тұжырым жасағанын айтады. Себебі Шарафиддин Әлиездидин 1365 жылы жазған Зафарнаме шығармасында Шымкент туралы алғашқы деректерде осылай көрсетілген. Ал еліміздің бірқатар археологтары моңғол шапқыншылығына дейін ұлы Жібек жолының бойында орналасқан Отырар қаласы, Фараб, Сайрам қаласы, Исфиджаб деп аталған болса, Шымкент қаласы Луджикет деген атаумен белгілі болған дейді. Шетелден келген ғалымдар осы мәліметтермен танысып, сөйтіп олар өздерінің пікірлерін айтады. Біз ЮНЕСКО тарапынан осы қаланың 2200 жылын тойлауына біз үлесімізді қосайын деп отырмыз. Әде арнайы шығайын деп отырмыз. ЮНЕСКО-ның осы жердің өкілдері осы конференцияда бар.